Шетелге шығуды армандап жүрсіз, бірақ ақша жетпейді дерсіз. Ал 150-200 мың теңгеге де саяхаттауға болатынын білесіз бе? Бұл видеомда 150-200 мың теңгеге шетелге шығу құпиясын айтам. Алдымен каналыма жазылып алыңыз, алда саяхат жайлы көп видеолар жариялаймын. Мәселен, туркомпаниямен 150-200 мың теңгеге Египетке бара аласыз. Ол үшін саяхатты қаңтардың 15-нен кейін және ақпан айына жоспарлаңыз. Ақпан айында Египетте туристік маусым сәл саябырлайды да, турлардың бағасы түседі. Сол кезде туристік компаниялардан тур алғым келеді десеңіз, арзандау 150 мың теңгеге тур тауып береді. Тур бағасына қосымша қалтаңызға 80-100 мың теңге салып алыңыз. Египетке арзан бағаға баруға болатын нақты бір уақыт белгіленбеген. Яғни сіз жылдың кез келген маусымында да ыстық турлар болған жағдайда, яғни горячий турмен сіз ұшуға нақты дайын болсаңыз, уақытыңыз келісіп тұрса, паспортыңыз бен қаражатыңыз дайын болса, яғни ең бастысы сіздің ынтаңыз болса, саяхатқа деген осы мүмкіндікті пайдалана аласыз. Бірақ та дегенмен қыс мезгілінде, яғни сезон уақыты саябырлағанда, қонақ үйлер мен турлар бағасы арзандаған кезде, қыс мезгілінде арзан бағада горячий тур тауып алу мүмкіндігі жоғары болуы мүмкін. Яғни қыс мезгілінде Египетте қаңтар-ақпан айларында ауа температурасы төмендейді. Яғни бұл жаққа жылы мемлекетке саяхатшылар көбінде теңіз жағасында күнге қыздырынып демалу үшін барады. Сәйкесінше ауа райы салқындаған кезде сұраныс та төмендейді. Жалпы туркомпаниямен Египетке тур алсаңыз, төлеген сомаңызға барып келу ұшақ билеті, әуежайдан трансфер, қонақ үй, таңғы ас, 3 уақыт тамақ, медсақтандыру және туркод кіреді. Туркод дегеніміз не? Түсіндірейік. Туристік код бұл 11-13, яғни шығатын еліңізге байланысты қаріптік сандық символдардан тұратын код. Яғни бұл әр жолдаманы рәсімдеген кезде сізге автоматты түрде беріледі. Турист күтпеген жағдайға тап болған кезде, форс-мажорлық жағдай болған кезде қормен байланысып, өзінің туркодының нөмірін хабарлайды. Яғни және шұғыл түрде 24 сағаттың ішінде көмек алуға құқылы. Туркод және жеке парақпен немесе жолдамаға жазылып берілуі мүмкін. Олай болмаған жағдайда туроператордың қызметі заңсыз деп танылады. Яғни және сіз олардың қызметіне күмәнмен қарап, бірден бас тартуға құқыңыз бар. Келеңсіз жағдайға тап болған жағдайда туркод сіздің ең жақын уақыттағы рейспен елге аман-есен оралуыңыздың кепілі болып табылады. Енді Египетке саяхат жайлы қысқаша айта кетейін. Мәселен, Шарм-эль-Шейх қаласына барсаңыз, виза керек емес. Ал Каир қаласындағы пирамидаларды көремін десеңіз, Шарм-эль-Шейхтегі әуежайдан 25-30 долларға виза жасатып аласыз. Шарм-эль-Шейх қаласына Қазақстанның Алматы, Нұр-Сұлтан, Атырау, Шымкент, Ақтөбе қалаларынан тікелей рейстер бар. Жаз бен күз кезінде баға сәл көтеріліп, Египетке бір адамға 250-300 мың теңге шығын кетеді. Бірақ горячий турларды 200 мың теңгеге де тауып алуға болады. Ал жаңа жылда Египетке сапар бағасы күрт өсіп, бір адамға 350-400 мың теңгеге дейін шарықтайды. Сондықтан жаңа жылдағы сапар қымбатқа шығатынын ескеріңіз. Египетке өзіңіз барсаңыз қымбат шығады, сондықтан Шарм-эль-Шейх қаласына тур пакетпен барған арзан екенін ескергейсіз. Сондай-ақ қыста Грузияға баратын турлардың да бағасы арзандайды. Грузияға турлар көбіне Астана, Атырау, Ақтөбеден арзан шығады. Мәселен, қаңтарға Астанадан Грузияға 125 мың, 130 мың теңгеден бастап турлар бар. Мысалы, қаңтардың ортасында Грузияға барам десеңіз, 6 күнге Ақтаудан 125-130 мың теңгеге турлар бар. Бұл сомаға Ақтаудан Батумиге ұшатын ұшақ билеті, 2 жұлдызды қонақ үй, трансфер, сақтандыру, туркод кіреді. Тамақ кірмейді.
Жалпы қыста Грузияға барам десеңіз, 5 күнге адам басына 120-150 мың теңгеге тур тауып алуға болатынын ескеріңіз. Бұл сомаға ұшақ билеті, 2 я 3 жұлдызды қонақ үй, медсақтандыру, туркод кіреді. Ал тамақ пен қыдыру үшін 5 күнге қосымша 80-90 мың теңге алып алсаңыз жетіп қалады. Әрине, 100 мың теңге және одан да көп ақша алып алсаңыз өзіңізге жақсы. Грузияда қыста күн салқындау болады, сондықтан туристік маусым сәл басылады да баға да түседі. Ал жазда бұл жаққа тур бағасы өседі. Мамыр мен қыркүйек арасында бұл елге бір адамға турлар 200 мың теңге я одан да жоғары болуы мүмкін. Грузияға қыста бару негізінен арзанырақ болып келеді. Яғни себебі бұл ең негізгі бірінші бұл байланысы арзан баға болуы мүмкін. Яғни бұл Грузияда сезонның бәсеңдеуімен байланысты. Яғни Грузияда негізгі сезон уақыты көктемнің ортасынан күздің ортасына дейін жалғасады. Яғни ең сезон уақыты жаз мезгілі болып табылады. Сондай-ақ Біріккен Араб Әмірліктеріне, яғни Дубай мен Абу-Даби қаласына саяхат жайлы айта кетейін. Бұл жаққа да тур компаниямен барған дұрыс. Жеке барсаңыз қымбатқа шығады. Турагенттіктер шартерлік ұшақта, қонақ үйде соңғы орындар қалғанда горячий турларды сатады. Сол кезде Дубай, Шарджа, Фуджайра, Абу-Дабиге 150-200 мың теңгеге тур тауып алуға болады. Желтоқсанда, мейрамдар кезінде және жаңа жыл қарсаңында, жаңа жылда Дубайға турлар қымбатта бір адамға 250-300 мың теңге шығады. Бұл сомаға билет, қонақ үй, трансфер, медсақтандыру, таңғы ас кіреді. Ал қаланы қыдыру, сафари, метро, такси шығындарына тағы қаржы керек. Желтоқсанның соңында Дубайға тур қымбаттайды дедік. Яғни жаңа жылды Дубайда қарсы алам десеңіз, 6-7 күнге 350-400 мың теңгеңізді дайындай беріңіз. Бұған билет, қонақ үй және тамақтану, трансфер кіреді. Ал қаланы қыдыру, сафари, метро, такси шығындары бөлек. Дубайға қай уақытта барғанда арзан деген заңды сұрақ туады, жауап берейік. Ақпанда Дубайға тур арзандайды, себебі барлық адам жаңа жылдан кейін жұмыстарына кірісіп, бұл жақта туристік маусым сәл саябырлайды. Тур компаниямен ақпанда барсаңыз, адам басына 6-7 күнге 150-200 мың теңге кетеді. Одан да арзан турларды тауып алуға болады. Тағы қайталап айтамын, Дубай, Египетке тур компаниямен барғаныңыз дұрыс, себебі билетті өзіңіз алып, қонақ үйді өзіңіз брондасаңыз 50-100 мың теңгеге артық шығындаласыз. Египет Біріккен Араб Әмірліктеріне тур компания шығынынан бөлек қалтаңызға 6-7 күнге жұмсайтын қосымша 80-100 мың теңге салып алыңыз.